16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі телекөрермендер. Бүгін біз бағдарламамызда жеке сот орындаушылардың әрекеттерін және шешімдерін даулаудан туындайтын мәселелерге тоқталып өтпекпіз. Әрине, өздеріңіз білесіздер, Қазақстан Республикасының Конституциясына сай барлық сот шешімдері, үкімдері, яғни сот актілері өзінің орындалуымен құнды. Және де ол сот актілері Қазақстан Республикасының шегінде орындалу міндеттілігі айқындалған. Алайда біз құқықтық мемлекетте өмір сүрсек те, біздің қоғамымыздағы азаматтар бұл сот шешімдерін орындаудан әрқашан жалтарып жүреді. Немесе орындамаудың қандай да бір әрекетін ізденісте жүреді. Әрине, біздің қоғамымыз бір орында тұрмайды. Жыл сайын түрлі реформаларға ұшырап жатамыз. Сот жүйесі бірнеше рет реформадан өтті. Прокуратура жүйесі, ішкі істер органдары, сол реформалардың бірі көрінісі айқын. Бұл мемлекетімізде мемлекеттік сот орындаушылары деген институттың түбегейлі өзгеріп, жеке сот орындаушылар институтының құрылуы. Бұл менің пікірімше өте дұрыс қадам деп ойлаймын. Себебі біз бұрын енді өздеріңіз білетіндей социалистік қоғамнан капиталистік қоғамға аяқ басқаннан кейін әр адам әрине өзі үшін еңбек ету керек, өзінің нәпақасын табу керек. Мемлекеттік сот орындаушыларда мыңдап жататын, орындалмай жататын, ешқандай ол қызметке көп адамда бармайтын еді. Бізде әрине судьяларды ол қынжылтатын. Біз қандай да бір сот актімізді іздесек орындалуы туралы, біз 2-3 күн ол мәліметті күтіп отыратынбыз. Ал жеке сот орындаушылар институты құрылғаннан кейін ол әрине жеке сот орындаушылары өздері үшін қызмет етеді. Ол жасалған әрекетінен қандай да бір пайызын атқарушылық санкция ретінде алып отырады. Яғни қызығушылық, сот актілерін орындауда қызығушылық пайда болды. Міне, сондықтан және де сонымен қатар, олардың жұмысы қыза түсуімен қатар, олардың әрекетіне дау айту мәселелері де көбейіп кетті. Өздеріңіз білесіздер, реформаның біреуі бұл әкімшілік рәсімдік процестік кодекстің қабылдануы болды. Бұл әкімшілік рәсімдік процестің қабылдануының арқасында жеке сот орындаушыларының әрекеттерін даулау осы әкімшілік сотқа берілді азаматтық соттан. Енді бүгінгі біздің бағдарламамыздың спикерлері осы тақырыпты кеңінен ашып береді деген үміттеміз. Студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Маңғыстау облысының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының судьясы Мұхамедова Жазира Ержанқызы, қош келдіңіз. Және де Маңғыстау облыстық жеке сот орындаушыларының аумақтық палатасының жеке сот орындаушысы Абдухалық Нұрлан Мұхиддинұлы, қош келдіңіздер. Нұриддинұлы, кешірерсіз. Қош келдіңіздер, құрметті студия қонақтары. Енді Жазира Ержанқызы, өзіңізден бастайық. Борышкерлердің Қазақстан Республикасынан шығуын уақытша шектеу ең осы сот орындаушылардың қолданатын тиімді қазіргі таңда әдісі сияқты. Бұл қандай құжаттар бойынша қолданылады? Содан бастап айтып өтсеңіз. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Айтып кеткендей, әкімшілік әділет институты құрылғаннан кейін 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап республика өңірлерінде осы әкімшілік соттар қызмет атқарып өз жұмыстарын бастап кетті. Жеке сот орындаушылардың әрекеттеріне дау айту, орындаушылардың әрекетіне дау айту туралы санаттағы істер азаматтық іс жүргізу тәртібінен әкімшілік іс жүргізу тәртібіне берілді. Осыдан бастап әкімшілік соттарда қаралады. Енді бірінші тоқталып кететін болсақ, жаңа әкімшілік сот орындаушының әрекетіне дау айту, шешімдеріне дау айту туралы істер, дау айту туралы талаппен және міндеттеу туралы талаппен жүгінеді тараптар көбіне. Енді ең бірінші сотқа келген кезде ең санаттағы көп қаралатын даулардың бірі ол жаңағы мәжбүрлеу шараларын қолдану бойынша әрекеттеріне, шешімдеріне
Дау айту жаңа Қазақстан Республикасының шегінен тыс жерге, соның ішінде алимент бойынша берешекті өндіріп алу туралы қаулылар, қарызды есептеу туралы қаулыға дау айтады. Және өз қызметіне ақысын өндіру туралы қаулыларына дау айту туралы талаппен жүгінеді. Енді Қазақстан Республикасының шегінен тыс жерге шығару, ол атқарушылық іс жүргізу туралы заңның 33-ші бабында көзделген. Ол яғни 40 айлық есептік көрсеткіш мөлшерден асатын атқару құжаттары бойынша және жүйелі түрде өндіріп алатын, яғни алименттер бойынша 3 айдан аса төленбеген жағдайда, қарыз өндірілген жағдайда Қазақстан Республикасының шегінен тыс жерден шығару туралы мәжбүрлеу шарасын қолданылады. Міндетті қолданылады. 40 айлық есептік ашса және 3 ай бойы алиментін төлемесе қолданылады. Енді бізде қазіргі ең көп келетін осы жеке сот орындаушылардың және алимент бойынша бере жағын есептеу туралы қаулыларына дау айту. Оны енді борышкерлер біріншісі енді кейбіреуі сомасымен келіспейді, кейбіреулер өз құқықтарын аса пайдаланып, қайта-қайта есептегенді қайта-қайта даулайды. Яғни кейбір борышкерлер бар, жылына 8 рет, 10 рет береді. Яғни оны біз өз құқықтарын теріс пайдалану деп есептейміз борышкерлердің. Яғни соттың шығарған шешімін орындамау, өз баласына алимент төлемеу. Енді оның өзінің уәждері ретінде кейде біз ол уақытта бірге тұрдық өндіріп алушымен. Мен садигін төледім, балабақшасын төледім, қосымшасын төледім, телефон алып бердім, сыйлық алып бердім. Яғни соны алимент ретінде есептейді. Жоқ, алимент ол сот бұйрығымен белгілі бір мөлшерде өндіріледі. Ол өндіріп алушының арнайы есеп шотына түсіп отыратын айма сайын төлем белгіленген мөлшерде. Соны қателеспеу керек борышкерлер. Мысалы, сол даулар. Мен жаңа борышкерлердің Қазақстан Республикасынан шығуын уақытша шектеу туралы дау айтқан кезде көбіне көп оларға қанағаттандырудан бас тартатын шығарсыздар. Себебі сот орындаушының міндеті ғой енді ол 40 айлық есептік көрсеткіштен өндіріп алу асса, және де жаңағы систематичный жүйелік түрде орындамаса деген. Енді көп жағдайда бас тартамыз, алайда қанағаттандыратын кездерде болады. Ол қанағаттандыру кезінде сот орындаушы ол мәжбүрлеу шарасын қолданбай тұрып, борышкерге хабарлама жолдау керек. Ол хабарламаны борышкер алғаннан кейін 5 жұмыс күні өткеннен кейін ғана қолданады. Осы кездерде ол сот орындаушының әрекеті. Жақтары сақталмай жатады дейсіз ғой. Сол процестің жақтары сақталмайды, сондықтан көбіне кейде бұзуға тура келіп жатады қаулыларды. Рахмет. Енді Нұрлан Нұриддинұлы, өзіңіз жеке сот орындаушы болып қашан қызмет бастадыңыз? Мен 2020 жылдың қараша айынан бастап. Жалпы бұл системадан келе жатырсыз. Білесіз, хабардарсыз. Енді сізге мынандай сұрақ. Сот орындаушысына мәжбүрлеп орындауға түскен құжаттарды қабылдағаннан соң, сіздер ең алдымен қандай әрекеттер жасайсыздар? Сот орындаушысына келіп түскен құжаттар 3 күннің ішінде немесе қозғалады, атқарушылық іс жүргізу құжаты, немесе бас тартылады қозғаудан. Оның өзінің себептері болады. Қозғалған жағдайда борышкерге SMS хабарлама немесе почтамен, қаулымен, қаулының көшірмесімен хабарлама жолданады. Борышкер шақыртылады, құжаттармен таныстырылады, сүктеме салынады, қарызды немесе сол атқару құжаттың талаптарын орындау тәртібі немесе уақыты сол сүктемесінде барлығы көрсетіліп алынады. Ескерту қағаздары беріледі. Сосын берешегінің сомасы 40 мрп-дан асса, жаңа айтылғандай, Қазақстан аумағынан шығуға шектеу қойылатындығы туралы ескерту хабарламасы тағы бөлек беріледі. Сол 5 күн ішінде орындамаған жағдайда сотқа санкциялау қаулы жіберіледі. Сол санкциялау туралы қаулыны сіздер азаматтық сотқа жолдайсыздар ғой, бұл материал ретінде. Сіздердің әрекеттеріңізді ол санкциялау туралы шағымды әкімшілік сотқа жасайды, солай ғой? Ал жалпы сіздерге келіп түседі, ескерту бересіздер, 5 күн ішінде орындап тастаса атқарушылық санкция аласыздар ма оған? Қай жағдайда сіздер атқарушылық санкция сізге келді, болды, атқарушылық санкция аласыз ба? Осыны бір халыққа түсіндіріп өтейікші. Атқарушылық құжаты қозғалып, борышкер ескертілгеннен кейін атқару құжаттың талаптары орындалса, жеке сот орындаушысына ақы салынады. Түсті 5 күн ішінде өндіріп алсаңдар да алынады. Алынады. Себебі ол құжат сот орындаушы келіп түскеннен кейін орындалып отыр. Ол 5 күн ішінде біздер тек Қазақстан аумағына шығу бойынша емес, белгілі бір әрекеттер жасауға тыйым салу шарасын қолданамыз. Борышкердің мүліктерін анықтау бойынша,
екінші деңгейдегі банктердегі есеп шоттарына тыйым салу туралы қаулысын шығарып, прокуратураға санкцияға жібереміз. Сол шаралар қолданылып, содан кейін енді орында болса, сот орындаушының ақысы алынады. Сізге келіп түссе, сіздер атқарушылық істі қозғасаңыздар, болды, атқарушылық санкция өндіріледі. Атқарушылық санкцияның көлемін айтып өтсеңіз, көрермендерге болсын, түсінікті болсын. Соманың өскеніне байланысты пайызда азаяды. 60 МРП-ға дейін 25%, 300 МРП-ға дейін 20%, сонымен ары қарай 20, 15, 10, 8, 3%-ға дейін. Алимент өндіру бойынша? Алимент өндіру бойынша, егерде борышкер жұмыс жасайтын болса, жалақысынан кварталына 1 рет 1 МРП өндіріледі, сот орындаушының ақысы. Ал егер жұмыс жасамайтын болса, алимент бойынша берешегі бар болса, жаңа айтылған пайызбен есептелінеді. Қарызының сомасынан өндіріледі. Мысалға 500 мың болатын болса қарызы, ол 20 МРП болады. Жалпы, нұрлан, ашығын айтсақ, көбіне көп сіздерде атқарушылық құжаттары бұл алимент бойынша ма? Алимент бойынша көп құжаттар. Себебі олар жүйелікке өтіп отырады жыл сайын. Жыл сайын көп болады бізде алимент құжаттары. Ол бойынша өндіріп алушылар келіп сот орындаушы құжаттарын тапсырады. Сот бұйрығы болады, соттың шешімі болады. Ол жерде бір балаға 25%, екі балаға 33%, үш бала және одан жоғарыға 50% жалақысынан немесе өзге де кірістерінен өндіру туралы сот бұйрықтары мен сот шешімдері болады. Енді осы жерде тағы да бір сұрақ сізге қойғым келіп отыр. Өзіңіз білесіздер, барлығымызға мәлім, бізде жаңа институт енгізілді. Бұл жаңа институт емес, бұл бұрынғы институт жаңғырды десек те болады. Бұл нотариаттық жазбалар бойынша. Нотариаттық жазбалар бойынша нотариаттың шығарған жазбасы да орындауға міндетті сізге жолданып отырады ғой. Иә, жолданады. Сонда сіздер тек қана соттың актілерін емес, нотариаттық жазбаны да орындайсыздар, солай ғой? Иә, оның ішінде нотариаттық жазба, сот шешімдері, сот актілері, сот бұйрықтары, уәкілетті органдардың шығарған қаулылары мен нұсқамалары бар. Былай айтқанда штрафтар болады, гаиден түскен. Сосын жалақы өндіру туралы қаулылары болады. Міне нотариаттық жазбаға тоқталып өтсек, жалпы қазір осы дау нотариаттық жазбаның айналасында өте көп. Біз судья ретінде сол нотариаттық жазбамен келіспеген нотариаттық жазбаға дау айту туралы істерді қараймыз біз азаматтық соттың судьялары. Біз алған жоқ, біз нотариаттық жазбаны дейді. Сіздерге келіп сондай уәж айтып жата ма борышкерлер? Иә, айтылады. Ол бойынша енді сол жазбаны шығарған нотариус заңда көзделгендей жаңағы жауапкердің мекен жайына міндетті жібереді. Егерде ол 10 жұмыс күні қателеспесем ішінде келіп ар жазбаса, ол жазбаны мәжбүрлеп орындауға біздерге жібереді, сот орындаушыларға. Ары қарай біздер жаңа айтқандай хабарламасын жолдаймыз, шақыртамыз. Қазір сіздердің атқарушылық құжаттарыңыздың көп болуына нотариаттық жазбаның да әсері бар деп айта аламыз ғой? Бар, иә. Енді Жазира Ержанқызы, жалпы сіздерге түсетін осы сот орындаушылардың әрекеттері мен шешімдеріне даулардан жаңа айтып өттіңіз, өзіңіз көбіне мына алимент өндірілетін азаматтар жаңа алименттің сомасымен келіспей жатады, өндірілген деп. Басқа қандай санаттағы істер бойынша дауларды қарайсыздар? Осы сот орындаушыларына қатысты тек қана алименттен басқа? Мүлікке өндіріп алу қаулыларын даулау, бағалау есебін қабылдау туралы даулар, жеке сот орындаушының қызметіне ақыны өндіріп айқындау туралы қаулыларды даулау. Атқарушылық санкциясына байланысты. Атқарушылық санкциясына ол дауды да қарайсыздар. Ол да біз де қараймыз. Кейбіреу сомасымен келіспей жатады, кейбіреу жаңамен 5 күннің ішінде өз еркімен төледім деп жатады. Кейбіреу енді кейбір сот орындаушылар болады, ішінара орындаса да толық өндіру жөнінде қаулы шығарады. Алайда ол өндіріп алған сомаға пара-пар шығарылу керек. Айқындалатын сома. Сонымен қатар жаңағы мәжбүрлеу шараларын қолдану туралы әрекеттеріне, қаулыларына дау айтылады. Мүлікке байланысты тоқталып өтейікші осы. Мүлікті бағалау, мүліктен өндіріп алу кезінде мүлікті бағалаумен келіспей жатады ғой көбіне. Бұл мүлікті кім бағалайды? Және де оған қалай дау айтылады, соны ашып айтып берсеңіз. Мүлікті бағалау кезінде, мүліктен өндіріп алу кезінде сот орындаушы қаулы шығарады, маман тағайындау туралы. Немесе жаңағы тараптардың өзінің құзырына береді. Тараптардың өзінің таңдауымен немесе сот орындаушының тағайындаған маманы
бағалау есебін шығарады. Бағалау есебін шығарған кезде сот 63-ші баптың 62-ші баптың талаптарына 60-ші баптың талаптарына сәйкес атқарушылық туралы заңның ол мына есепті бағалау туралы заңның қызметінің заңына сәйкес жаңағы кеңеске бере алады сарапшыларға. Немесе жаңағы бағалау есебін қабылдау туралы әрекетін даулау туралы сотқа жүгіне алады. Енді сотта бізге келген кезде біз ол дұрыс тағайындалды ма, дұрыс тағайындалған жоқ па, соны қараймыз. Негізі бұл жерде сотқа дейінгі тәртіп көзделмегендіктен тараптар бірден сотты таңдап жатады. Бағалау есебімен келіспеген жағдайда сарапшылар кеңесіне жүгінген дұрыс. Себебі ол жерде мамандар отырады. 3 маманнан тұратын сарапшылар дұрыс жасалды ма, жаңағы сараптама дұрыс жасалған жоқ па, бағалау есебі дұрыс па, методикасы дұрыс қолданды ма, соның барлығын саралап, оң немесе теріс қорытынды шығарып береді. Оң қорытынды шығарса, ол сотқа сотты дұрыс бағаланған болып есептеледі. Ал теріс қорытынды шығарған болса, ол талаптың қанағаттандыруына алып келеді. Сондықтан олар біріншіден тараптар, атқарушылық өндірістің тараптары сотқа жүгінбей, жаңа сарапшылар кеңесіне жүгінген дұрыс. Сотқа дейін реттеу тәртібін сақтау мақсатында. Сіздер, Нұрлан Нұриденұлы, өзіңізге осы сұрақты қояйықшы. Бағалау бойынша енді дау көп қой. Шынында да біреу әркім өзінің мүлкін арзанға сатылып кеткенін қаламайды. Сонда сіздерге екі тарапта бағалау әкелсе, қайсысын таңдайсыздар? Немесе өздеріңіз тағайындап, олар сотқа даулаған жағдайда бағалайтын осындай арнайы мекемелер бар ғой, мысалы. Маңғыстау облысы бойынша олар қандай мекемелер, кімге жүгінесіздер, сол бойынша айтып өтсеңіз. Енді бізде Ақтау қаласында, Маңғыстау облысында бағалайтын мекемелер бар, санын білмейді екен, нешеу екенін. Ол бойынша жаңа айтып өткендей сот орындаушы қаулы шығарады. Егер де жаңа өздеріңіз таңдайсыз ба, кімге бағалататыныңызды? Иә. Немесе тараптарға айтамыз, өздерінің бағалауын алып келсін. Егер де екі тарап соған келіссе, мысалы, борышкер алып келіп, оған өндіріп алушы келіссе, сол бағалау қағазына ары қарай сатуға шығарамыз. Егер де келіспесе, екі жақ бір-біріне өзіміз қаулы шығарып, өзіміз тағайындап, өзіңіз бағалайсыз. Өзіміз бағалатасыз. Қаулы шығарамыз, бағалатып, соны тараптарға таныстырамыз. Келіспеген жағдайда сотқа жүгінеді, ары қарай шараларын қолданамыз. Бұл баға, бұл мүлікті саудаға шығару үшін қажет баға ғой. Сіздер жаңа аукционға шығарасыз. Аукционға шығару үшін сол бағадан бастап немесе жоғарылайды, немесе төмендейді. Бірінші сіздер енді ағылшын методымен кетесіздер ғой, солай ма? Бұл жерде электронды аукцион. Электронды аукцион. Өз портал бар ғой сондай. Өз портал бар, әділет гов қателеспесем. Біз сол порталға электронды құжаттардың барлығын жүктейміз, мәліметтер толтырамыз, сол құжаттың ары қарай болатын күнін тағайындайды, уақытын тағайындайды. Оған неше адам қатысып жатыр, кім қатысып жатқанын біз білмейміз. Бірақ ол жерде кемінде 2 адам қатысу керек аукционға. Одан кем болса, онда болмады деп саналады. Протокол шығарады, қатысушының болмауына байланысты деп. Одан кейін екінші рет шығарамыз. Енді өкінішке орай біздің борышкерлер өздері құқықтық санасы әлі жетілген жоқ қой. Жаңағы барып орындау керек. Не де болса, мана мен бағдарламаның басында айтқандай, осы орындамаудың бір амалын іздейінші дейді ғой біздің азаматтардың. Ол психологиясы, ол өзіңіз күнде көріп жүрсіз ғой. Берешегі бар борышкерлер атқару құжатының талаптарын орындамаған жағдайда сот шешімін, сот актілерін немесе атқару құжатының қасақана орындамаған жағдайда қандай жауапкершілікке тартып? Ол бойынша әкімшілік жауапкершілік көзделген. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 669 бабы бойынша сот үкімін, сот шешімін немесе өзге де сот актісін және атқарушылық құжатты орындамаған үшін жауапкершілік көзделген. Ол бойынша сот орындаушы әділет департаментіне ұсыныс жолдайды. Міне осы борышкер қарызын төлемеді, орындаған жоқ, немесе басқа да талаптар болатын болса. Сол бойынша әділет департаменті мемлекеттік сот орындаушылар хаттамасын толтырып, құзырлы органға сотқа. Сіздер өздеріңіз толтырмайсыздар? Біз оны толтыра алмаймыз. Біз тек ұсыныс жолдай аламыз. Ары қарай мемлекеттік сот орындаушылар хаттамасын толтырып, сотқа жолдайды, сот шешімін қабылдайды. Немесе қылмыстық жауапкершілік көзделген. 430 бап қылмыстық кодексінің ол да сот үкімінің, сот шешімінің, сот актісінің талаптарын орындамау және де алимент төлемдерін төлемеген жағдайда борышкерлерге қолданатын бап, ол 139 бап.
Онда да сіздер ұсыныс келтіресіздер? Онда да біздер ұсынысын жолдаймыз ішкі істер органдарына. Ішкі істер органдары ол бойынша іс қозғап, борышкерді шақыртып, тиісті шараларын жүргізіп, тергеу амалдары бола ма, ары қарай қылмыс құрамы бар болған жағдайда сотқа жолдайды материалды. Жалпы жеке сот орындаушыларының қызметін қандай құзырлы орган қадағалау жасайды? Ол бойынша бізде әділет департаменті қадағалайды. Енді бізде борышкерлер көбісі прокуратураға жүгінеді, арыз жазам дейді. Арыз жазғанмен оны уәкілеттілігі дей ма, қалай болады, құзырлы орган болып, әділет департаменті болып табылғаннан кейін материалды сол жаққа жолдап, әділет департаментінің қызметкерлері сол атқарушылық құжат бойынша тексеру ашып, біздің іс-әрекеттерімізді дұрыс еместігін тексеріп, сол бойынша қорытынды шығарып жауап береді. Жалпы прокуратура органдары жалпы республика аумағындағы заңдылықты қадағалаумен айналысады ғой, бірақ негізгі құзыретті орган сіздің әрекеттеріңізді жаңағы жүйелі түрде қадағалап отыратын ол әділет департаменті. Соларға сіздер жаңағы қандай да есеп қисап бойынша сол кісілерге бағыныштысыздар деп айтайықшы. Болады, да? Рахмет. Енді Жазира Ержанқызы, мынандай бізде мәселе бар, өздеріңіз білесіздер. Жанұяда біреу борышкер, не жолдас, әйелі, не күйеуі деген сияқты. Сот орындаушысы атқарушылық құжаттың орындалуын қамтамасыз ету мақсатында борышкердің жұбайының мүлкіне тыйым сала ала ма? Ол қалай жүзеге асырылады? Олар бойынша да даулар сізге келіп түсіп жата ма? Ол бойынша да даулар бізге келеді. Сот орындаушының, яғни жұбайына, борышкер емес жұбайына, немесе борышкер емес жолдасына мүлкіне тыйым салған жағдайда, мүлкіне тыйым салу туралы қаулысын немесе әрекетін даулап жатады. Яғни атқарушылық іс жүргізу туралы заңның 62-ші бабына сәйкес, жеке сот орындаушы атқарушылық іс жүргізу құжаты түскеннен кейін өндіріп алатын сомасына саймасай мүлікке тыйым салуға міндетті. Ол бірінші борышкердің мүлкіне тыйым салу керек, борышкердің ақшасынан өндіріп алу керек. Яғни бірінші жеке сот орындаушы мына борышкердің өндіру туралы шаралардың барлығын атқару керек. Егер де борышкердің мүлкі жоқ болса, оның өндіріп алатын ақшасы жоқ болса, басқа мүмкіндік болмаған жағдайда, сол жағдайда ғана борышкердің жұбайына заңды некедегі немесе жолдасының мүлкіне өндіріп алу қолданылады. Бірақ ол үшін бірінші үлес анықтау керек шығар. Үлес бойынша сотқа талап қоясыздар ма? Ол бойынша да сот үлесін анықтайды. Сотқа талап қоясыздар ма сіздер? Ұсыныс келтіресіздер ме? Ұсыныс жолдаймыз. Ұсыныс жолдайсыздар. Жолдасының жұбайының мысалға қайсысын қайтарып болса да ортақ мүлкінен әрқайсының өзінің үлесін анықтау туралы. Сосын сот ары қарай шешім қабылдап, үлесін анықтап. Оны сіз азаматтық сотқа қоясыз ғой? Ол туралы талапты. Ол туралы талапты азаматтық сотқа. Ары қарата сонда бола ма жұбайының? Әрине болады. Егер де борышкерден өндіріп алатын мүлкі жоқ болса, өндіріп алатын ақшасы жоқ болса, онда заңды некедегі жолдасын. Бірақ ол үшін жеке сот орындаушы жаңағы бірінші борышкерден өндіріп алудың барлық іс-шараларын жасау керек. Мүмкін емес деп тапқан жағдайда ғана жолдасының. Енді қазіргі таңда осы жерде барлығымызға мәлім, біздің жаңағы құқықтық қоғам құрудағы қадамымыздың бірі бұл жеке тұлғаларды банкрот деп тану туралы заң шықты, оны білесіздер. Көптеген адамдар бізде алимент ең бірінші берешек, содан кейін банктік немесе коллекторлық компанияларға қарыз ғой. Екінші атқарушылық құжаттары. Ал қазір өзіміз айтып отқанда мына жеке тұлғалар банкрот деп тану туралы осы кеше ғана мен теледидардан естігенмін. Біздің жаңа республикалық кірістер комитеті 9.000-ға жуық деді ойдым, осы жаңсық естімесем, адам өзін банкрот деп таныды. Ол соттан тыс, сотпен де танылып жатырғандары бар. Ондай құжаттар келіп түскенде сіздер бірден тоқтатасыздар ма, істі қысқартасыз ба банкрот болуына байланысты? Ол бойынша істерді қысқартамыз банкрот болуына байланысты. Банкрот деп тануына байланысты жеке тұлғалардың. Сондықтан бір жағынан ол жеке тұлғаларды банкрот деп тану туралы заңның да келу, бұл қоғамды салауаттандырудың бір тәсілі шығар. Енді себебі мен айтып отырмын, осы алимент берешегі бойынша банкрот деп тануға жатпайды, бірақ жаңа банктік коллекторлықтар бойынша көп түсіп жатыр бізде қазір соттарда. Себебі 12 ай бойы олардың төлей алатын ақшасы болмау керек. Бұл жеке сот орындаушыларына да жақсы сияқты.
себебі ол жаңағы банкрот деп танылса, сізде ол өндіріс Құжат қысқартылады ғой. қайтарады. Бостан босқа жаңағы ілініп тұрған атқарушылық өндірісі болмайды. Санын көбейді. Жалпы біздің облыста неше жеке сот орындаушысы бар? Қателеспесем, сол 60-тан астам шығар. Нақты саны білмеймін. Әр қайсыңызда шамамен қанша атқарушылық құжат бар? Енді Өзіңізде қанша атқарушылық құжат бар? 2023 жылы менің өндірісімде 2,5-мыңнан астам құжат болды. Көп екен. Оның ішінде сот орындаушының ақысын өндіру туралы қаулылар да бар. Бір жаңа пайыздарды. Ол да борышкерлер өз еркімен міне деп төлей қоймайды. Ол бойынша да шаралар қолданамыз. Ол да бір атқарушылық құжат болып табылады біздің қаулымыз. Сол қаулыларды тіркеп, арай шараларын қолданып, өзіміздің ақымызды сөйтіп өндіріп аламыз. Сол 2,5 шамасына сол құжаттарды кіреді. Иә, жақсы, үлкен рахмет, құрметті студия қонақтары, бүгін уақыттарыңызды бөліп, осы құқықтық сауаттандырумен, көрермендермен өздеріңіздің пікірлеріңізбен бөліскендеріңізге. Мен ойлаймын, жалпы жеке сот орындаушыларының ашылу институты біз қоғамымыздағы ең дұрыс қадамдардың бірі. Жаңағыдай айтып өткендей, мемлекеттік сот орындаушылары әрине ол белгілі бір үкіметтің белгілеп қойған ақысынан, нәпақасынан жұмыс істейді. Жеке сот орындаушылары кім, мысалы, шыны керек, қандай жақсы жеке сот орындаушысы бар, жақсы соттың актісін орындата алатын деп адамдар іздейді ғой, шыны керек. Себебі талпыныс, қазір біз жаңағы нарықтық қоғамға байланысты жаңа кімнің тауары күшті деген сияқты, кімнің қызметі жақсы, сол жоғары орын алады. Сондықтан сіздердің қызметіңізде ауыр, білеміз, жеке сот орындаушылары бойынша да қайғылы оқиғалар болған, өздеріміз біле, ол орындау мақсатында, атқару құжаттарын орындау мақсатында, әрине сіздер өз бастарыңызды қатерге де төндіріп жатасыздар. Сондықтан сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламамызда айтылып өткен тақырып, жалпы қозғап отырған тақырыбымыз, ең алдымен мен айтқым келеді, кез келген борышкер өзінің борышынан құтылу керек. Ол борыш, былай айтсақ, бұл дүниедегі борыш, ол о дүниеде де шығады ғой. Жаңа өздеріңіз естіп отырсыздар, көбіне көп сот орындаушыларындағы атқару өндірісі бұл алимент өндіру бойынша. Және де осы алимент өндіру бойынша борышкерлер жеке сот орындаушыларының әрекетін даулауға әзір тұрады. Сотта да қаралатын дау осы алимент берешегі бойынша қаулыларды даулау. Біз қоғам қайда кетіп бара жатыр деген осындай заңды сұрақ туындайды. Сондықтан өз борышыңыздан қашпаңыздар, әсіресе алимент төлейтін әкелер. Сондықтан әрқашанда құқықты сауатты болып, өзіміздің құқығымызды сақтап жүрейік. Жақсы, сау болыңыздар. Келесі кездескенше күн жақсы болғай.